Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы массивтер. Жалпы мұнда негізгі үш сұрақ қарастырамыз. Массив дегеніміз не? Массив қызметтері және сипатталуы, тағайындалуы, массив элементтерін қолдану немесе жұмыс жасау және көп өлшемді массивтер, мұның ішінде екі өлшемді массивтерге тоқталатын боламыз. Оған дейін қарастырылған типті мәліметтеріміз жай типтер болатындығын. Енді күрделі құрылымды типті мәліметтерді өңдеу мәселесіне көшетін болсақ, белгілі бір типтегі бірдей типті элементтердің жиынтығын өңдеу қажет болған жағдайда массив ұғымы пайда болады. Массив дегеніміз бір атпен аталған әртүрлі индекстелген бір типті элементтер жиынтығы. Яғни, бір идентификатормен атап, әртүрлі индекстеп, бірдей типті элементтердің жиынтығын жадыда орналастыру арқылы, сол элементтерді басқарып, өңдеу мүмкіндігі бар. Массив жалпы бір өлшемді, екі өлшемді, көп өлшемді түрде құрылып, қолданылады. Жалпы, массивті айқындайтын негізгі төрт принципті, массивтің қасиеттерін айқындайтын атауға болады. Біз бұған дейін бір айнымалыға жадыдан орын бөлу мәселесін қарастырдық. Ал бір атпен әртүрлі индекстеп бірдей типті айнымалыларды қолдану үшін жадыдан арнайы орын бөлгізу қажет. Олай болса, индекстелетін болғандықтан массивтің элементтерінің саны белгілі болуы тиіс. Яғни, неше индекстелген айнымалы қолданылатын айқындық керек. Қандай типті элементтен құралатынын көрсетуіміз қажет. Олай болса, негізгі төрт принципті атап өтейік. Массивте элементтер деп аталатын мәндер сақталады. Массивтің барлық элементтері бір типті болуы тиіс. Жадыда массивтің барлық элементі тізбектеліп орналасады. Және бірінші элемент адрестің нөлдік индексін білдіреді. Яғни массивтің элементін нөмірлеу C++ тілдерінде нөлден басталады. Егер массивтің 5 элементі бар десек, онда элементтері сәйкесінше 0-шы, 1-шы, 4-шы болып нөмірленеді. Массивтің атауы идентификаторы тұрақты болып табылады. Және массивтің бірінші элементінің адресін алады. Яғни массивтің идентификаторы немесе атауы ол тұрақты көрсеткіш болып табылады. Бұны кейінірек тағы да толықтырып түсіндіруге тырысамыз. Жалпы массивті қолдану үшін оны алдымен сипаттау қажет. Ал сипаттауының жалпы форматы көріп отқандарыңыздай. Алдымен элементінің типі, содан кейін массивтің атауы, және тік жақшыда элементтерінің саны көрсетіліп айқындалады. Мысалыға, int бүтін типті A массив идентификаторы атауы, және бұл массивтің 12 элементі бар. Яғни 12 бүтін мәнді элементтерден тұратын, 12 элементтен тұратын массив A массив. Double S массивы 20 элементі бар, элементінің типі double. Сол секілді массивтің элементін сипаттауда define препроцессор директивасында анықталған алдын ала, мысалға количество сөзінен call айнымалысының үлкен әріппен жазылғанына мән беріңіздер. 10-ға тең мәнін анықтау арқылы біз массивті сипаттауда осы тұрақты айнымалыны қолдана аламыз. А массивінің 10 элементі бар дегенді білдіреді. Сол секілді float типті x массивы құрылады, бұның 20 элементі бар. Т массивы құрылады, 5 элементтен тұрады. Және массив атаулы call плюс 5, яғни define-дағы 15 элементтен тұратын үш түрлі массив құрылады. Мұндай сипаттауды кездестірген кезде компьютер жадыдан, мысалға, x атаулы орын бөледі, және ол орынның ішінен float типті 20 элементке орын тағайындалады.
Компьютердің қуаттылығына байланысты флоутқа 4 байт бөлінетін болса, X массивіне жалпы жадыдан 80 байт орын бөлінеді. Сол секілді T массивіне әр элементіне 4 байттан бөлінетін болса, 20 байт орын бөлінеді. Ал массив элементіне 15 элементтен тұратын болғандықтан 4 байттан 60 байт орын бөлінеді. Бөлінетін байттардың саны массивтің элементінің санына қатысты. Сол типті элементке бөлінетін жадының көлеміне көбейтіліп анықталады. Жалпы массивті инициализациялау немесе тағайындау деп атаймыз, инициализациялауға болады. Массивті инициализациялау үш тәсілмен анықталады. Бірінші, массивті құру барысында. Яғни массивті сипаттау барысында бастапқы тұрақтыларды фигуралық жақшада көрсетіп беруге болады. Программаның орындалу барысында, яғни әр элементін енгізу арқылы, әр элементіне меншіктету арқылы, үшінші, массивті құру барысында бастапқы мәндері берілмеген жағдайда, оған автоматты түрде 0 мен 0 мәнімен толықтырылады. Мысалға қарайық. А үш элементтен тұратын А массиві. Үш элементтен тұратын А массиві айқындалып тұр, сипатталып тұр. Мұның жадыдан үш элементке, бүтін типті үш элементке орын бөлініп, және ол аймақ А деп аталып, және сол әрбір аймаққа int форматына сәйкес -1, 0, 1 мәндері тағайындалып сақталады. Сол секілді float типті 4 элементтен тұратын X массиві үшінде мына көрсетіліп отырған мәндер жадыдағы орынға отырғызылатыны белгілі. Аңғарғандарыңыздай 0, 1.5, 7.55, -3.3, 130, 0, 1 миллионнан 145 мың, 1,457,890 -1.1 мәндерінің тұрғанын көріп тұрмыз. Аңғарғандарыңыздай, массивтің элементтерінің санынан тағайындалатын элементтердің саны артып кететін болса, бөлінген орынға алғашқы 5 элемент, 4 элементі алынып отырғызылады да, қалған элементтер қабылданбайды. Кейбір жағдайда, элемент артқан жағдайда компилятордың түріне байланысты, қажетті орынды бөлуде мүмкін. Екінші жағдайда программаның орындалу барысында әрбір элементі меншіктеліп, мысалға А массивінің екінші элементі ретінде жүзді меншіктеді. Сол секілді X массивінің 0-ші индексті элементі, яғни бірінші элементі ретінде синус идегі мәнін есептеп, косинустың пи бөлінген 5 мәнінің қосындысын меншіктету. Яғни орындалу барысында меншіктетінде өрнек, мән, шарт қойлатында белгілі. Сол секілді массивтің элементтерін орындалу барысында енгізу мүмкіндігін қарастырдық мысалы. Және құрып отырғандарымыздай, үшінші жағдайында массивтің элементі алдынала тағайындалмағандығына байланысты, бұның типіне қарай массивке бөлінген жадыдағы орынның әр бір элементі үшін ол мәні меншіктелетін. Массив элементтерімен жұмыс жасау. Массив элементтерімен жұмыс жасау үшін массив алдын ала сипатталады. Және сол сипатталған массивтің элементін қолдану үшін квадрат жақшада немесе тік жақшада бүтін мәнді индексі көрсетілуі тиіс. Массивтің базалық адресінде, әдісіне қалғанда элементтің орнының ығысу адресін анықтайды бұл жағдайда. C++ тілі машиналық бағытталған тіл болғандықтан, массивтің бірінші элементі 0-ші индекстен басталып нөмірленеді, және бірінші элементі оның базалық адресінің басына орналасады да, бірінші элементтің адресін алу үшін ешқандай ығысу жасаудың қажеті болмайды. Массивтің элементін қолданғанда индекс ретінде қарастырылатын мәнді үш түрлі беруге болады. Сандық тұрақты, айнымалы, өрнек түрінде. Қолданылу мысалдарын қарастырайық. Мысалға, K айнымалысының басын анықталған мәні 8. Int imass массивіне K элементті бөлсін десін болсақ, 8 элементтен тұратын массивке жадыдан орын бөлінеді.
Сол секілді W қандай да бір айнымалы, бүтін мәнді айнымалысына бастапқы мәнін алтыны тағайындайық. Және де имас 3 деп қолданатын болсақ, онда массивтің 4-ші элементі екендігін білдіреді. 3-ші индексті, бірақ 4-ші элементі. Имас W дейтін болсақ, міне тұрақты мән кездесіп тұр 3, сондықтан 3-ші индексті элементін алады. Ал 0-ден басталып нөмірленетін болатын, оның 4-ші екені мәлім. Сол секілді имас W деген жағдайда, W-міз айнымалы, онда сол айнымалының мәніне тең, яғни 6-ға тең индексті элементі алынатын болады. Және сол секілді массивтің қолдану барысында индекс ретінде өрнекті қоятын болсақ, яғни K-6. К тұрақты айнымалысының 8 мәнінен 6-ны алып тастап 2 қалатыны мәлім, бұл имас массивінің 3-ші элементін, 2-ші 2 индексті элементін қарастыратын білеміз. Сол секілді массив атаулы массив құратын болсақ, 6 элементі бар, нақты типті. Массивтің 0-ші элементіне 100 көбейтілген N мәнін бере аламыз. Меншіктете аламыз, яғни тұрақты индексті мәніне. Сол секілді массивтің 4-ші индексті элементіне бірді меншіктете аламыз орнына. Және массивтің элементінің индексін өрнек ретінде көрсету арқылы шартты да қолдануымыз керек. Массив K плюс 1, яғни 6 плюс 8 плюс 1. Бұл жерде көріп отырғанымыздай, мына массивтің элементінің индексі, мына бөлінген сипатталған орындағы индексінің диапазонынан аспауы тиіс. Сол секілді массивтің элементіне айнымалы болған жағдайда Т айнымалысына сәйкес мәнге тең мәнді элементінің мәнін экранға шығарады. Сипаттауына сәйкес анықталған массивтің элементінің саны -6 болатын болса, ол элементтің 0-ден 5-ке дейін нөмірленетіні мәлім. Ондай жағдайда қолданылу барысында осы диапазоннан нөмірленген диапазоннан 0-мен 5-тен асып кеткен индексті элементке мәнді меншіктетуге, яғни жадыдан бөлінбеген орынға мәнді меншіктетуге талпынған дұрыс емес. Яғни индексі диапазонынан аспауы тиіс. Бір өлшемді массивті өңдеу мысалын қарастырайық. Мына жерде көріп отырғанымыздай сум бүтін мәнді айнымалысының және и айнымалысының бастапқы мәні 0-ді орната отырып сипатталғанын көріп отырмыз. Және мұндан кейінгі жолда а 10 элементтен тұратын бүтін мәнді а массивінің сипаттамасын көріп отырмыз. Жадыдан а атаулы аймағын бөліп, ол жерге 10 элементке орын тағайындалады және 0-ден 9-ға дейін индекстеліп қолданылуға дайындалады. Және бұлай сипатталғандықтан бастапқы мәні 0-ға, яғни ол жерде ешқандай мән жазылмағандығын білдіреді. Массивтің элементтерін енгізу үшін әртүрлі индекстелгендіктен циклды қолдану тиімді. Бір өлшемді массив болғандықтан бір цикл ашып ұйымдастырамыз. Индексі 0-ден 9-ға дейін өзгеретін болғандықтан и кіші 10-нан жалғасу шартының қойылғанын байқап тұрсыздар циклда. Міне мына циклда и-дің бастапқы мәні 0, и 10-нан кіші, олай болса, мына шығару операторынан кейін тырнақшадағы а тікжақша мәні шығарылып, и-дің мәні 0 плюс бір жағдайында массивтің бірінші элементін сұрайды, және тікжақша тең сұрақ белгісі экранға шығарылады. Массивтің бірінші элементі 0-ші индекстегі жадыдағы орынға сақталатын болғандықтан, мына жерде енгізу операторынан кейін а, и өрнегі жазылып тұр. Циклдың денесі 10 рет қайталанып, 0-ден 9-ға дейін нөмірленген а массивінің 9 мәнін клавиатурдан енгізу жүзеге асыратынын аңғарып отырсыздар. Сол жадыдағы орынға енгізілген элементтердің қосындысын есептеу программасының фрагменті бұл да циклда орындалады. Көріп отырғандарыңыздай, қосындыны есептеуге арналған санағыштың немесе счетчиктің бастапқы мәні 0 мәні орнатылды. Циклдың 10 рет қайталанатынын көріп тұрсыздар.
Бастапқы мәні 0-ге А массивінің 0-ші индексті элементінің қосып, шыққан мән қайтадан сол санағышқа отырғызылады. Сөйтіп, мына цикл 10 рет қайталанған жағдайда массивтің барлық элементі қосылып, сум айнымалысында, жадыдағы атаулы орнында массивтің элементтерінің қосындысы отырғызылады. Сол секілді массивтің элементтерін шығару жолын қарастырайық. Массивтің элементтерін шығару үшін цикл ұйымдастырылады. Мына жерде әзір циклының қойылғанын көріп тұрсыздар. Әзір циклының денесінде үйдің бастапқы мәні 0, 0 кіші 10-нан, онда код объектілегінен А на постфиксті болғандықтан АИ, яғни А0-ші элементінің шығарылып, одан кейін пробел қойылатын көріп тұрмыз. Басқару билігі қайтадан while циклына беріледі, бірақ мына жерде индексін көрсету барысында И плюс плюс, яғни А инші элементті шығарып болғаннан кейін И параметрінің мәнінің бірге арттырылатынын аңғарамыз. Олай болса, И-дің мәні бірге тең, бір кіші ме оннан И-я, сол секілді А бір мәні шығарылып, И параметрінің мәні арттырылады бірге. Міне осы процесс 10 рет қайталанғанда, біз А массивінің, бір өлшемді массивінің, барлық элементінің мәні экранға шығарылатынын көреміз. Сол секілді келесі мысалды қарастырайық. Бүтін мәнді 10 элементтен тұратын массив берілсін, элементтерінің орналасу ретін кері өзгерту мысалын қарастырайық. Бұл жердегі массивті алдын ала тағайындалған деп есептейтін болсақ, мінекей статикалық түрде А массивінің 10 элементі бар, және оның мәндерін бүтір арқылы ажыратып фигуралық жақшада беру арқылы тағайындадық. Енді осы орын бөлініп, және осы бастапқы тағайындалған мәні отырғызылған жадыдағы массивтің орнымен жұмыс жасау үшін біз цикл алсақ жеткілікті. Бірақ көріп отырғанымыздай, ортаңғы элементтен кейінгі өзге элементтерінің орналасу ретін кері айналдыру үшін біз алғашқы 5 элементін сәйкесінше соңғы элементтермен алмастырсақ жеткізікті. Сондықтан мына жерде 5 рет алмастыру алгоритмін қойдық. Ол үшін аралық P айнымалысы қолданылды. И тең 0 болғандықтан P айнымалысына А0 элементі салынып алынады да, босаған А0-ші орынға А-ның 9 минус 0, яғни А9 19 элементі, мына 10-ның орнына барады. Ал біздің жағдайымызда мына 10 мәні, яғни А массивінің 0-ші индексті элементінің мәні P айнымалысына көшірілгенін көріп отырмыз. Енді 19 элементі мына 0-ші индексті элементтің орнына жылжытылғаннан кейін 19-дың орнына P айнымалысының мәнін апарсақ жеткілікті. Циклдың параметрінің мәнін бірге арттыр отырып, 0 енді 1 болып, сәйкесінше 11 және 18, сол секілді 12 және 17 мәнді массивтің элементтерінің орындарының ауыстырылатынын, мына циклдің қызметінің аяқталуына байланысты жүзеге асатынын аңғару қиын емес. Осылайша орын ауыстырылған массивті, элементтерінің орын ауыстырылған массивті экранға шығару үшін жоғарыдағы программада көрсетілгендей мына циклді пайдаланамыз. Яғни, массивтің элементтері экранға шығарыла. Көп өлшемді массивтер, екі немесе одан да көп өлшемді массивтер, көп өлшемді массивтер деп аталады. Сәйкес өлшемдерін сипаттау үшін квадрат жақшалар қолданылады. Екі өлшемді массивті сипаттау үшін мысалға екі тік жақша қолданылды. Үш өлшемді болатын болса, үшінші тік жақша қойылып, элементінің саны көрсетіледі. Мұндағы массив атауы, float массив элементінің бірдей элементтерінің типі, және барлық элементтерінің саны 12. Өйткені, бірінші тік жақшада массивтің жолдарының саны, ал екінші тік жақшада бағандарының саны көрсетіледі. Үш жолда төрт бағандағы орналасқан элементтің саны 12-ге тең. Жолдың элементтерінің саны 0-ден 2-ге дейін, ал бағанының элементтерінің индексі 0-ден 3-ке дейін номерленеді. Мына жерде C++ машиналық бағытталған тіл болғандықтан көп өлшемді массив ұйымдастырылғанмен
ол құрылымында бір өлшемді массив түрінде сақталады. Және сол бір өлшемді массив ретінде басқара отырып, екі өлшемді массивтің қажетті элементін жолы мен бағанының қиылысуында орналасқан ретін есептей отырып, алуымызға болады. Мынадан көріп, түсініп алуға тырысыңыздар, практикада дәлірек талқылайтын боламыз. Екі өлшемді массивті өңдеу мысалын қарастырайық. Міне көріп отырғанымыздай, берілген екі өлшемді массивтің атауы D, жолдарының саны 7, және бағандарының саны 5. Яғни D массивіне жадыдан 35 бүтін типті элемент үшін орын бөлінеді, D аймағы деп аталады. Екі өлшемді массивті басқару үшін өлшемінің санына қарай цикл ұйымдастырылады. Яғни екі өлшемді массив үшін екі цикл ұйымдастырамыз. Массивті алдын ала жолдап немесе бағандап енгізу принципін сақтай отырып, циклдың параметрі алынады. Біздің жағдайымызда жолдап енгізетін болса, онда жолдың нөмірі тұрақты, бағанның нөмірі алмаса отырып, А0-де 0, А0-де 1, А0-де 4-ші индексті элементтің енгізілу қажеттілігі түсінікті. Олай болса, ішкі цикл ретінде бағанның индексін өзгертетін параметрді алу үшін G параметрі сайланды. Не көріп отырғандарымыздай, сәйкесінше массивтің элементтерінің индекстерін көрсете отырып сұраныс жасап, син объектілігіне енгізу жүзеге асырылады. Осы цикл, ішкі цикл аяқталғаннан кейін, сыртқы циклда келесі жолдың индексі алынып, сол баған бойынша массивтің элементін терімдеу қайта жүзеге асырылады. Сөйтіп, мына цикл, іштестірілген цикл, екі өлшемді массивтің элементтерін енгізу мүмкіндігін орнатады. Сол секілді, осы екі өлшемді массивтің элементтерінің қосындысын есептейтін болсақ, онда екі индексіне сәйкес іштестірілген циклды ұйымдастырып, санағышты арттырғанын көріп отырмыз. Массивтің элементтерін шығару барысында екі өлшемді массив математикадағы матрицаға сәйкес келеді. Егер математикадағы түсінігімізге сәйкес массивті көргіміз келсе, онда оны матрица түрінде экранға шығару фрагменті міне мына жолдарда ұйымдастырылған. Екі өлшемді массивті сонымен қатар өңдеу мысалын мынаны қарап, орындалу нәтижесінің қандай болатынын талқылап көріңіздер. Практикада өз түсініктеріңізді форумда айтатын боласыздар. Мұнан екі өлшемді массивтің элементтерінің рекурренттік формула бойынша анықталып енгізілгенін және экранға шығарылғанын сонымен қатар мына шартта массивтің элементтеріне қандай қатысты қандай шарттың қойылғанын талқылауыңызды сұраймын. Мына әдебиеттер арқылы өздеріңіздің білімдеріңізді жетілдіріп массив тақырыбында конспектіні толықтырыңыздар. Тыңдағандарыңызға рахмет.